каждом доме много смеха. Наступает Новый год. Белоснежная карета Дед Мороза привезет. Бала тілі бал, қуанышын, жаңа жылдық арман тілегін 11 жасар Ангелина Шульгина өлең жолдармен жеткізді. Жеткіншек көп балалы отбасында тәрбиеленіп жатыр. 4 бауыры бар. Анасы Инга қайырымдылық шарасына 5 бірдей баласын ертіп келген. Айтуынша, мұндай басқосулар жүрекке жылу сыйлайды, мейірім ұялатады. Бүгін мен 5 баламмен келіп отырмын. Ең үлкені 11 жаста, кенжеме 9 ай толды. Қайырымдылық ұйымдары бізді осындай жаңа жылдық кештерге жиі шақырып тұрады. Құшақтары сыйлыққа толған балалар мәз мейрам болып тарқасады. Бүгінгі шараны ұйымдастырған көп балалы Қазақстан ұйымы құрылғанына 20 жылға жуықтап қалыпты. Галина Калинкина бұрынғы басшысы, ұйымға қазір қызы жетекшілік етеді екен. Әде қашан зейнетке шықса да қайырымдылық істесе жүрегі елжіреп тұрады. Бүгінде әдеттен жаңылмай балаларды қуантуға келіп отыр. Сегодня очередное мероприятие. Іс-шараға өңірдің түкпір-түкпірінен барлығы 170-ке жоқ бала келу керек. Белгілі бір себептерге байланысты 110 асағана келіп отыр. Жаңа жылдық кеш 12 жасқа дейінгі балаларға арналған. Бүгін мерекелік дастархан жайылды, ойындар ұйымдастырылды, балалар өз өнерлерін көрсетіп, сыйлық алып жатыр. Көп балалы Қазақстан ұйымы жаңа жылдық кеш өткізумен ғана шектелмейді. Олар жыл бойына көп балалы, мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған және тұрмысы төмен отбасыларға қолдау көрсетіп отырады. Мадина Қаби, Бади Мударисов, МТРК.